Бүгін 23 қазан Алматы қаласында Астана алаңында Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы, яғни Қазақстанда экстремистік ұйым деп бекітілген қозғалыс митингіге шықты. Қазір әзірге бұл жерде адамдар жоқ, тек біз екі кісіні көріп отырмыз. Ол екі кісінің өз айтар ойлары бар. Олардың айтуынша, бұл жерге шыққандағы басты талап зейнетақының көтерілуі және де саяси тұтқындардың бостандыққа шығуы. Біздің көз алдымызда жаңа ғана полиция қызметкерлері екі адамды осы жерден алып кетті. Телефон забери. Телефон давай. Все, телефон так забери. Я отдам. Нет, остальных телефон заберите. Екі адамды ұстау кезінде олардың телефонын тартып алыңдар деген бұйрық болды. Оны бол жерде бізде және де құзырлы орган өкілдері де естіді. Ал енді олардың қазір қай бөлімшеге барғаны, қай ауданға барғаны әлі де белгісіз. Біз ары қарай осы жерден ақпарат тарататын боламыз. Құрметті президент Тоқаев, сізге обращение жасағым келіп тұр. Мынау халықтың мұң мұқтажын тыңдайтын уақыт келді, жетті деп ойлаймын. Бүгін 23-де халық мұң мұқтажын айтуға жиналу керек еді, бірде адам жоқ мұнда. Не үшін? Потому что қорқады, халықтан қорқасыңдар, халыққа жақын емессіңдер. Мына халықтың жағдайын неге сұрастырып, жағдайларына сіздер көңіл білмейсіздер? Көп балалы аналарға деген ешқандай жақсылық жоқ, инвалидтерге деген жақсылық жоқ. Мына Арон Атабекті айтатын болса, қандай мүшкіл халде сіздер шығарып салыпсыздар? Неге онда тағы да 3 жыл отырмады? 18 жыл бері осындар не үшін? Ол да сол шаңырақта халықтың жағдайын көтерген кісінің бірі болатын. Енді қандай өлімші етіп әкеліп тастадыңыздар? Сіздерден мен сұранамын, Тоқаев мырза, халықтың жағдайын сіз білуіңіз керексіз, сіз халыққа жақын болуыңыз керексіз. Сонда сіз білмесеңіз, басқа білмесеңіз, халықтың шыққанына, көшеге шыққанын бәрін қазір мінекей қанша жастарды алып кетті қазір. Ауыздарында ашқан жоқ, алып кетті барлығын. Қазір бүгін жиналу керек еді, бір адам да жоқ. Неге? Потому что халықтан қорқасыңдар. Қорққандықтан ішкен ана үйінен шығармай барлықтарын қазір үйінен есігінің алдында торып отырсыңдар. Мен де торыды, бірақ мен ебін тауып шығып кеттім. Санкции в отношении Нурсултана Назарбаева, Масимова и всех причастных к тем, кто нарушает права человека в Казахстане. В октябре, вот недавно буквально, в октябре 2021 года Казахстан вошел в Совет по правам человека при ООН. То есть сейчас мы посмотрим, как Казахстан соблюдает права человека. То есть сегодня 23 октября, на митинге никого нету, всех задержали превентивно. За 2-3 дня вручают повестки с требованием явиться 23 октября в управление полиции якобы на допрос. Потом осуждают, административные аресты накладывают. И поэтому так мало людей сегодня. Освободить политзаключенных. Требуем. Назарбаевский режим на Куртугорек. Бүткіл Масимовтен бастап, бүткіл Күлібаев, Далиғадан бастап құрту керек Назарбаевтың режимін. Сәрсенбаев Бекжан, Алматы қаласы әкімдігінің өкілімін. Значит, разъясняю. Қазақша айтайын, Қазақстан Республикасының заңына сәйкес, бейбіт жиналыстар ұйымдастыру туралы заңына сәйкес. Жергілікті әкімдікке 5 күн бұрын хабарлама қалдыру қажет. Мен тыңдап болыңызшы апа. 5 күн бұрын хабарлама беру қажет. Сіздердің тараптарыңыздан ондай хабарлама келіп түскен жоқ.
Сондықтан мына пикеттеріңіз, сіздеріңіз заңсыз болып табылады. Тоқаев өзі айтты ғой. Рәшене керек жоқ деп. Рәшене керек емес, дұрыс айтасыз. Бірақ хабарлау қажет әкімдікке. 5 күн бұрын. Сіздердің тараптарыңыздан хабарлама берілмегендіктен бұл заңсыз акция болып табылады. Және заңсыз акция ұйымдастырылған адамдар әкімшілік жауапкершілікке тартылатынын сіздерге ескертемін және қазір тарауларыңызды сұраймын сіздерден. На каждый митинг подается уведомление. Постоянно отказ. Зайдите в группу Facebook «Активисты не экстремисты» и посмотрите, сколько раз вы получали отказ по всему Казахстану. Также мы требуем, просим международное сообщество ввести персональные санкции в отношении Мажитова. Мажитов, да? Который судья. Қашан бізде заңды, орынды барлық болады, біз білмейміз. Пенсия аз, халықтың жағдайы нашар, алып жатқан зарплаталары 70-ден 60-ден аспайды. Осыған өмір сүріп көр, осыны айтуға шыққан халықтың аузын жауып, мында шығатпай жатыр. Қазір қаншама адамды үйінен ұстап алып кеттім, біз келгеніміз мына үш ақ адам болып тұрмыз. Қазір міне Қазақстанның демократиялық таңдауы Қазақстан экстремистік ұйым ретінде тіркелген қозғалыстың белсенділері қолдарына плакат алып сөйлеп жатыр. Осыған дейін біз осы жерде үш адамның алып кеткеніне куә болдық. Қазір бізге әкімдік өкілі келіп, жасалып жатқан митингтің заңсыз екендігін айтты. Себебі митинг жасамас бұрын, 5 күн бұрын хабарлау керек еді. Бірақ белсенділердің сөзіне қарасақ, олар осыған дейін бірнеше рет хабарландыру тастаған, бірақ барлық хабарландыруға яғни митингке шығуға рұқсат берілмеген.